Ер есімі ел есінде. 23 маусым полиция күні қарсаңында ішкі істер саласының қызметкерлері отан алдындағы борышын адал атқарып, қызмет барысында көз жұмған әріптестерін еске алды. Сондай-ақ қызметін қалтқысыз атқарып келе жатқан қызметкерлер марапатталды. Marhum polisiya leytenanti Talgat Qozbayev bibit günde kevdesin oqqa tosti. Tün jarımda jardem surap kelgen turgunda ajaldan arashalap kaldı. Qayğılı jağday 2003 jılı Nauruz ayında Şiyel ауданы Tartoğay ауылында bolğan. Arada 18 jıl ötse de әріптестері onun osınau yerligin umutkan jok. Кәсіби мереке қарсаңында полицейлер Талғат Қозыбаевтың отбасына барып, ержүрек ұлды тәрбиелеген ата-анасына құрмет көрсетті. Мен баламды елеп департамент бастығы, роботның бастығы, департамент қызметкерлері бәрі келіп жатыр. Алғысым шексіз. Аман болыңыздар. Еңбекте табысты болыңыздар. Сын сағатта ерлік көрсетіп, ел азаматын қорғап қалған Талғат Қозыбаевқа 2-ші дәрежелі Айбын ордені берілді. Бүгінде оның ұлы Алмат Талғатұлы Сырдария аудандық полиция бөлімшесінде қызмет атқаруда. Иә, ерлік ешқашан ұмытылмайды. Кәсіби мереке қарсаңында полицейлер мемориалдық стеллаға гүл шоқтарын қойып, қызмет барысында қаза тапқан қаруластарын 1 минут үнсіздікпен еске алды. Бүгінде облыс бойынша 2000-нан аса полицей қоғамдық тәртіпті қадағалайды. Мереке мезіретінде ішкі істер министрінің бұйрығымен 28 қызметкер, сондай-ақ ішкі істер органдарының 16 ардагері марапатталды. Асылбек Бексейітов 11 жылдан аса ішкі істер саласында қызмет атқарып келеді. Кәсіби мереке қарсаңында ол мерзімінен бұрын майор атағын алды. Мен осы ішкі істер органдарына қызмет етіп келгеніме 11 жыл уақыт өтті. Соның ішінде тергеу саласында 7 жылдан астам уақытта қызмет етіп келемін. Қазіргі таңда мерзімінен бұрын майор атағын алып отырмын. Осы сәтті пайдалана отырып, Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігіне және де департамент басшылығына алғысымды білдіремін. Және де Қазақстан Республикасының Ішкі істер органдарының ардагерлеріне, полиция қызметкерлеріне осы 23 маусым Қазақстан полиция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Полиция қызметкері бұл халықтың қорғаны. Қиында аса жауапты саланың жүгін көтерген сақшылардың еңбегі орасан. Ал қызмет барысында қаза тапқан ерлердің есімі ешқашан ұмытылмақ емес. Қазақ полициясы елдің қорғаны. Қазақ полициясы. Қозы көрпеш Асыраулы, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.